автор Урсул Успанов. Санат денсаулық сақтау. Дереккөз Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің блог-платформасы. Сәлеметсізбе, мен жеке кәсіпкермін. Жолаушылар тасымалымен айналысамын. Арнайы өндірістік базам бар. Онда медициналық кабинетте жасақталып қойған. Штатқа рейске шығатын көлік жүргізушілерінің денсаулығын тексеретін дәрігерді қабылдадым. Бұл жағдайда медициналық қызметпен айналысу лицензиясын алуым керек пе? Құрметті Урсул, Қазақстан Республикасы халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексінің 13-ші бабына сәйкес медициналық қызмет Қазақстан Республикасы заңнамасымен бекітілген тәртіпте лицензиялануы тиіс. Медициналық қызметкер рейске шығатын және одан келетін көлік жүргізушілерінің денсаулығын тексереді. Қазақстан Республикасы рұқсаттар және хабарламалар туралы заңына сәйкес сіз жолға шығатын көлік жүргізушілерінің денсаулығын тексеру үшін дәрігерге дейінгі медициналық қызмет лицензиясын алуыңыз керек. Медицинскую лицензию имеет право получить. Медициналық қызмет лицензиясын заңды тұлғамен қатар жеке тұлғалар да ала алады. Медициналық лицензияның ішінара түрлері көп. Сондықтан алдымен олардың қайсысымен айналысатынын анықтап алу керек. Лицензия алушыларға негізгі қойылатын талаптар ол арнайы кабинеттің, медициналық қызметкердің тиісті білімі мен 5 жылдан кем емес тәжірибесінің болуы. Сондай-ақ олардың материалдық техникалық базасы болуы керек. Бұл яғни керекті медициналық құрал-жабдықтар. Тиісті мемлекеттік орган барлық құжаттар өткізілген соң 15 күннің ішінде тексеру шараларын жүргізеді. Егер еш түзетулер болмаған жағдайда медициналық қызметпен айналысуға рұқсат беретін лицензия рәсімдереді. Квалификации или переподготовки также за последние 5 лет.